Ақмыл облысының стационный кентінде бұралқы иттер қорадағы қойға түскен. Екі күнде 10-нан астам малды қырып кеткен. Оқиға орнына ветеринарлар жіберілді. Олар малға шапқан иттерді іздестіріп жатыр. Мамандар жабайы жануарлардың қораға түсуі жиілегенін растап отыр. Жыл басынан бері дәл осындай 6 оқиға тіркеліпті. Көшедегі қаңғып жүрген бұралқы иттер адамға да шаба бастаған. Жыл басынан бері 500-ге жуық адамды ит қапқан. Бұтырлар даладан шабатын болса, далада өлтіріп кетті, табыннан келе жатқанда, я болмаса қараусызға алған малдарды өлтіретін болса, биыл дегенде қораға жаңағыдай қоршауды астына қазып кіріп, кеше бір үйден 8 бас, бүгін міне бір үйден 3 бас қойды, қырып кетті. Ит мысықты қаңғырса да оны өлтіруге біздің құқығымыз жоқ заң бойынша. Ол дегеніміз иттерді біз залалсыздандырамыз, стерилизация дейміз ғой. Кастрация дейміз, соның бәрін жасаймыз, содан кейін оларды базаға кіргізіп, қайтадан жүрген жеріне қайта жіберуіміз керек.